Видео басталмас бұрын сіздерге Аркон арнасын ұсынамын. Бұл арнада әзірше видео жоқ. Мен секілді осылай подписаться кнопкасын басып, жанындағы колокольчик бассаңыздар, сіздерге Аркода видео, яғни топский видеосы келіп тұратын болады уведомлениеға. Так что давайте, Руфинкадан келдім деп барып, подписаться кнопкасын басып кетіңіздер. 20, 130 подписчик болғанда мен сіздерге рандомайзер сайт, рандомайзермен пиар жасап беретін боламын, рандомайзер сайт арқылы. Ал так что тіркелеміз, мен видеомды бастаймын. Кет. Бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, бұл Руфинка. Неге сенде видео жоқ, Руфинка арнасында неге видео жоқ десеңдер, мен видео түсіруге де жалқауландым десене. Ой, не айтамын, в общем, менде уақыт болмады, достар, ренжімеңіздер. И мен, короче, бүгінгі видеода өзімнің бір күндік өмірімді айтатын боламын. Ал енді мен не үшін созып тұрмын? Бас мен таңертең тұрам 4-терде, яғни мен өзім, тәтем ерте тұрып алатын болғасын, мен де оянып кетемін, бала да ерте тұрады. Сосын 4-терде тұрам и шай тамақты тәте өзі дайындап қояды екен. Неме, ол тәте деген пысық қой, короче. Иә, короче, сосын шай тамағымды ішемін, яғни таңғы асымды ішемін. И соткамды зарядкадан алып, онлайн мектепке кіремін. Короче, Ватсапқа кіріп, сабағымды оқимын. И одан кейін сабақ біткесін обедтерде и мен, ойбай, ренжіме, короче, одан кейін мен обедтерде обедімді ішемін, балаға қараймын. И одан кейін баланы далаға ойнатамын, үйтемін, бүйтемін. Одан кейін ойнатып жүргенде видео, не видео түсірсем екен деп тема ойлаймын. И одан кейін тема тапқасын, дизайнерге заказ беріп қоямын. И сосын заказ беріп болғасын, яғни мен видео монтаждап бастаймын. Кейбір кезде ерініп тұрып, жалқауланып жатсам, видеоны монтаждамаймын, келесі күнге қалдырамын, желание болмаса, яғни. Ал сосын видео монтаждап болғасын, ертеңі күні видеоның тақырыбын, описаниесін дайындап қойып, и сеть нормально ұстап тұр ма, соны қараймын. Ал жақсы ұстап тұрса, онда Wi-Fi, яғни, и Ютубқа саламын. Ютуб, яғни темасын жазып, өйтіп бүйтіп Ютубқа саламын. И содан кейін просмотр, анау мынау жиналады. И короче, одан кейін кешке жатам, сотканы зарядке қоямын да жатам. И все, менің бір күндік өмірім осылай аяқталады. Ал енді, достар, сіздерге осы видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. Осы видеоға егер де где-то 70 лайк жиналатын болса, превью, тағы бір превью дайын, сіздерге видео салатын боламын. Ал сіздермен болған Руфинка.